Тамадага геосаяси жағдайдың нашарлауы Корей өндірушілерінің Қазақстандағы тауар сату көлемін арттырды. Атап айтқанда, біздің елге га... Корей экспорттаушыларына логистикалық кедергілер көп зиян келтірді. Дегенмен ТМД аймағындағы сатылымдар пандемияға дейінгі деңгейге дейін қалпына келеді. Биылғы жылы экспорт өткен жылмен салыстырғанда 159%-ке өскен. Объем поставок продукции. Өткен жылмен салыстырғанда Қазақстанға өнімді жеткізу көлемі 15-20%-ке көбейді. Бұл ретте менің ойымша бүгінде Ресей нарығында да белгілі бір өнім тапшылығының болуы да өз үлесін қосты. Әрине, Қазақстанға Ресейден жеткізілмейтін өнімдер бар. Бұл кемшіліктің де орнын толтыру керек.